сәлем сәлем достар біз қазақтың батыр қыздары туралы баяндауды жалғастырамыз ендігі кезек сталинге сонау сталинге ультиматым қойған халида маманова туралы айтамыз халида маманова сталинге хатында егер халық жауы болса менде ше мені штрафротаға жіберіңіз тірі қалса менен және туыстарынан барлық айыптарды алып тастауыңызды сұраймын деп жазған екен енді халида маманова қайдан шыққан қыз деп жатқан шығарсыздар кім ол сталинге сонша ультиматум қоятындай деп ендеше айтып берейін кезінде маман деген бай болған өте дәулетті кісі болған қазақ газетін тоқтап қалмау үшін қаржы берген екен мамания деген мектептің негізін қалаған жалпы айтқанда атағы кәдімгідей бар адам болған бірақ бір қызығы сол отбасының көп мүшелері жер, жер аударылып не болмаса ату жазасына кесілген екен бүгін сол кісінің ұрпағы болған халида маманова туралы айтып беремін өте қызықты деректер видеоны соңына дейін көріңіздер еш өкінбейсіздер халида оқуды оқып жүргенде де халиданың анасы әр қашан айдауға кетер деген күдікпен екі чемоданын екі чемоданын жиып бір қуысына нан жинай берген екен қандай заман болып десеңіздерші халида есенқұлқызы қызы 1941 жылы қазақ медицина институтын емдеуші дәрігер мамандығы бойынша аяқтайды ғылыми академиясының ә, физиология институтының аспиранты болып оқуын жалғастырмақ болады бірақ екінші дүниежүзілік соғыс басталып 1942 жылдың ақпанында соғысқа қаттанады. медицина институтын бітірген әр түлекке берілуі ә, тиіс кіші лейтенант шенін халида мамановаға бұйырмайды тіпті соғыс таласында медбике болып жұмыс істеуге де рұқсат етілмейді себебі ол бай тұқымы сенімсіз элемент сөйтіп халида соғыс даласында бейіт окоп қазу жұмысына барады міне осы уақытта қазақтың батыр қызы халида маманова сталинге хат жазады хаттың мазмұнын бағына жоғарды айтып кеттім яғни халық жауы болсам айтылар ротасына жіберіңіз тірі қалсам менен және туыстарымнан бүкіл айыпты алып тастаңыз деген екен осылай ультиматум қойған осылайша халида маманова айыпкерлер батальоны штраф батқа кетеді соғыстан оралған соңда да халида маманова штрафбаттағы азабы туралы ешкінге сыр шертіп ақтарылып сырын ашпаған екен халида берлинге дейін тірі жетеді әскери қызметі 821-ші батальонда жалғасып маманова амбулатория бастығы болып тағайындалды бұл батальон сталининград түбіндегі кескілескен шайқасқа басынан аяғына дейін қатысқаны белгілі одан соң 4 төртінші украина үшінші беларусь майданының құрамында балтық жағалауын азат етіп бірінші және 2 екінші украина майдандарының құрамында польша чехословакия германия австрия азат етеді мың тоғыз жүз қырық үшінші жылы халида есенқұлқызына медициналық қызметтің аға лейтенанты деген шен беріледі одан бөлек сталинград қорғаны үшін мың тоғыз жүз бір қырық бесінші жылдары ұлы отан соғысында германияны жеңгені үшін медальдарымен және қызыл жұлдыз орденімен марапатталған екен айтпақшы хаттың дәл көшірмесі қазіргі таңда орталық музейде сақталған екен барып көре аласыздар халида елге капитан шенімен қайтады 1946 жылы қазақ медицина академиясында патологиялық физиология кафедрасына жұмысқа тұрып 1950 жылы кандидаттық диссертациясын жазып бітірген екен 1959 жылы ақтөбе қаласында жаңадан медицина институты ашылып бұл оқу орынның ректоры болып тағайындалған байырғы курстасы халиданың кафедра менгерушісі қызметіне шақырады маманова сол қызметте 20 жыл жұмыс істейді екен докторлық диссертациясын осы жерде қорғайды халида мамановаға мексика және орталық америкаға шақырту келгенде ксро сыртқы істер министрлігі рұқсат бермей қояды есесіне социалистік болгарияға шығуына қарсылық танытпаған екен ақтөбе дәрігерлерінің делегациясының құрамында болгарияға аттанған халида маманованың бірнеше күн демалыстан соң суға кеткен денесі табылған екен Судмет ә, суд эксперттер оның кешқұрым суға кеткенін айтады ал туыстары таныстары оның дәл сол, сол мезгілде суға түскенде суға түскенді ұнатпайтынын тілге тиек етеді марқұмның денесін көгерген үлкен тақпай қалған екен оны дәрігерлер суға кеткенде бірдеңеге ұрып алуы мүмкін деп болжам жасаған бәлкім әлдекім ұрған да болар марқұмның денесін тек екі апта өткен соң ғана туыстарына берген екен қазақстан республикасының 1993 тоғыз жылы он сәуірде шыққан репрессия құрбандарын жаппай ақтау туралы заңына сәйкес халида есенқұлқызы маманова репрессиядан зардап шегуші деп танылып ақталды қазіргі таңда ақтөбе қаласындағы оңтүстік батыс ауданының бір көшесі халида есенқұлқызы маманованың атына берілген құрметті достар қалай бұл видеоны рекке шығармайсың иә осындай жақсы ақпарат айтылды аямай бізге лайк қойыңыздар және осы видеоны рекке шығарып барлық таныстарыңа жіберіңіздер видеоға өздеріңіздің пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар